қызылорда облысы шиелі ауданында тұратын еңбек ардагері бақтыгүл сейітжанова бүгін он келінімен бірге сайлау учаскесіне барып өз таңдауларын жасады сол аймақтағы тілшіміз елжас әбділда жалғастырсын бақтыгүл апа бақтың бала тәрбесінен тапқан жан жолдасы әбдімәлік ақсақалмен бірге он ұлғыз өсірді бүгінде он келінің ақылша анасын айналып отыр оның жетеуі бір шаңырағасында астында тату тәтті ғымыр кешуде бұл жолы да көпке үлгі көрсетіп барлық келіндермен бірге барып тауыс берді рахмет әруақытта келіндерім қызымдай бір ауыз біршілігіміз ынтымағымыз бар немере шөберелерім бар мына дауыс беріпватырмыз елімізге халқымыз аман болсын еліміз тиш болсын деп біз анамыздың дана жолымен дара жолымен берген тәлім тәрбесімен ә, бүгінгі сайлау қанда, өз ауызбіршілігімізбен бен әр келін өзіміздің таңдаған кандидатымызға дауыс да берді жалпы сыр өңірінде 482.934 сайлаушы бар олар 373 сайлау учаскесінде таңнан бері өз таңдауларын жасады елжас әбділдә жасылан бақытбек жібек жолы қызлорда облысы